Кечинче ар классы жолдаган челленджди кабыл алдык. Александр Бектин Арбалыс китабынан коркунуч бөлүмүн баяндайтын болабыз. Бауыржан Момышұлы. Бүкіл саналы ғұмырын елінің ертеңіне арнаған ұлт батырының ұлағатты пікірлері бүгінде ұрпағының ұранына айналды. Қорқыныш бөлімінде былай деп баяндалған. Осыдан әдеби эфроталар ызаланып былай деп жазды. Менің құлағымнан оқ ызаны да қорқынышты жерлермен де батпақ жерлермен де өтіп көргенмін. Бірақ мен соның бәрін біле тұра мен сізді сол жаққа қайтадан апардым. Сіздің қорқынышыңызды мен айтпай-ақ та білемін. Мен неше түрлі майдандарға қатыстым. Осыны біле тұра мен ой тоқыдым. Октябрьдің ортасында Москваға таяу жерде шайқас басталады. Бірақ біз ұрысқа қатысқан жоқпыз. Қазақстанның Ленинград қаласында майданнан 30-40 шақырым жерде қонысымыз тоқталды. Октябрьдің 6-сы күні біз таңертең батальонды аяғынан тік тұрғызды. Бізге бұйрық берді. Теміржол разъезіне барыңдар деп. Барша қызыл вагондар мен платформалар әрең тұр екен. Оларды біз түнімен абыр-топыр жинап алып, пойызымызбен шықтық. Пойызымыз балагоннан ызғырап бара жатыр екен. Бізді балагоннан тамақтанасыңдар деді. Бірақ балагоннан біз тамақтанып үлгермедік. Өйткені вагондар 2-3 минут ішінде орындарын ауыстырып шықты. Әрі қарай алдымызда бұрылыстар болып, сол бұрылыстар қай жерден, қай аққа бұрыларымызды білмедік. Бір қарасақ, Москва шебіне келдіңдер деп хабар келді. Кіші станцияларға тоқтап, батпақ жерлерге қонысымыз сол жерден тоқталды. Аспан сұр бұлттанып, көктемнің аясында күмбездер аспанға атқылап жоқ болып кетті. Сол жерде теміржол разъезінде ұзыннан ұзақ платформалар тұр екен. Ол платформаларға зеңбіректер тиген. Сол платформалардан маған бір дыбыс келді. Қазақстан біздің дивизиядағы артиллер полкының командирі полковник Малин екен. Уа қашқын, амансың ба? Мыналар көрдің бе, тамаша емес пе деді. Мұның қашқын деп айтатын себебі мынау. Мен соғыстан 2 жыл бұрын Қайыр Шығысты артиллер батареясының командирі болып істегенмін. Алматыда генерал Панфиловтың басқарған дивизиясы жаңадан құрылып жатқан кезде осы полковник менің артиллерист екенімді біліп, дивизион командирі етіп өз полегіне алуға әрекет істеген. Бірақ мен онысына көнбей, батальондарға кетіп қалдым. Бұл ара Москвадан 120-150 шақырым жерде. Осы өңір кейіннен Астананың қайыр шеті деп аталып кетті. Бұл кезде Москваға қарай тырмысқан жаудың жолын бекіту үшін өңірде жаңадан майдан шебі құрылып жатқан еді. Бұл күндері Астанамыз Москваға жоғары әскери басшылығымыз Ставка Кремель отамыз жауға қарсы тыңнан күш жаңадан қару жарақ жіберумен болды. Бұл қорқыныш бөлімінде алты бөліктен тұрады. Бұл қорқыныш бөлімінде майдан шебіндегі басқа елдің көмектері және де сол жерде қай жерлерде болғаны, қай жерде қорғаныста болғаны, олардың қандай жағдайда түсіруі, олардың майдан шебінде қандай жағдайда, қандай оқиғада, қандай кездерде болғаны баяндалған. Челленджді 7-А класс оқушылары 7-Б класс оқушыларына жолдайды.